Індет тез жайылып жатқан Италияда бір тәуліктің ішінде COVID-19-дан 627 адам көз жұмды. Осылайша кеселден жан тапсырғандардың қатары 4000-нан асты, ал 47 мың тұрғын вирусқа шалдыққан. Жергілікті билік ел аумағында жариялаған карантин режимінің талаптарын қатаңдатты. Енді халық саябақтарға бара алмайды. Тұрғындар тек өз үйінің маңайында серуендей алады. Оның өзінде адамдар бір-бірінен алшақ жүру керек.